Баршаңызға сәлем, менің шеберханама қош келдіңіздер. Өткен мастер-класта біз осында үйге арналған етіктің табанын тоқып үйренген болатынбыз. Енді бұл мастер-класта осы етіктің үстіңгі бөлігін тоқып үйренетін боламыз. Тоқуды бастамас бұрын менің каналыма тіркеліп қойыңыздар. Міне бізде осындай табан, мынау ішкі жағы, мынау сыртқы жағы. Осылай ұстаймыз да, мынау столбиктің басындағы ілмек бар ғой. Әдетте біз былай тоқитынбыз. Енді мына ілмектің жарты бөлігінен іліп аламыз. Бір, екі, үш. Міне үш ауа ілмегі бізде бір столбик болып саналады. Енді әрі қарай келесі столбикке. Бұған да осылай жарты ілмектен аламыз. Міне, осылай. Осылай айналдыра тоқып шығамыз бір қатар. Міне, бірінші қатарымыз осындай болды. Андай өрім сияқты болады. Табан мен үстінің қосылған жері. Енді екінші қатарымызды тоқимыз. Бір, екі. Бірінші столбик болады бұл. Бұл жолы кәдімгідей толықтай ілмекті аламыз. Осылай айналдыра накетті столбиктер тоқып, қатарды аяқтайтын боламыз. Міне мен екі қатар тоқып болдым. Енді мына үшінші қатардың жартысына келдік. Үшінші қатарда біз қысқарта бастаймыз. Ол үшін осылай қақ ортасынан бүктеп аламыз да табанды. Осылай қақ ортасынан бүктеп аламыз да. Екі жаққа қарай 12-12 ілмектен белгілеп алуымыз керек. Менде 36-шы өлшем үшін 12 ілмек жеткілікті. Сіздерде үлкен өлшем болса, 26-28 ілмектен белгілеп алсаңыздар болады. Осылай қойған кезде ортасы болу керек. Былай қарай, немесе былай қарай қисық болмауы үшін. Енді осы жерде біз қысқартамыз етіктің алдыңғы дөңгелек формасын келтіру үшін. Белгілеген ілмекке келдік. Не осылай жіпті іліп аламыз да крючокқа. Столбиктен өткіземіз бірінші столбикте. Жіпті іліп аламыз да келесі столбиктен өткіземіз. Енді үшеуін қосамыз. Келесі. Қосамыз. Осылай столбиктерді қысқартамыз. Мына біздің белгілеген жерге дейін екеуден қысқартып, әрі қарай бір столбиктен тоқып қатарды аяқтаймыз. Міне мен үшінші қатарды тоқып болдым. Өкшесінде де осындай бір столбик қысқартамыз. Мына төртінші қатарды тоқып келе жатырмын. Бұл қатарда мына біздің қысқартуымызға екі столбик қалғанда, бұл екеуін де біз қосамыз бір столбик қылып. Бірінші, мына екінші екеуін қосамыз. Енді мына қысқартылған столбиктерді де екі екеуден қосатын боламыз. Міне осылай. Осылай барлығын екі екеуден қосамыз да. Мына жерде мына екеуін мынаған симметриялы етіп, бұны да екеуін қосамыз және өкшесінен де бір столбик қосамыз. Осындай тәсілмен біз міне бір, екі, үш, төрт қатар тоқимыз. Міне мен үстіңгі жетінші қатарға келдім. Біз екі қатарды еш өзгертусіз тоқыдық. Үшінші қатардан бастап алдыңғы жағынан қысқарта бастадық. Төртінші қатардан бастап жиегінен екі екі қысқартудан қосып тұрдық. Осы қысқартудың мен бір, екі, үш, төртінші қатарындамын. Осы жерде менде мына жерде тақсанмен қысқарту пайда болғандықтан мен осылай
екеуден қосамын да, ортадағы біреуін жалғыз өзін тоқимын, ешқандай қысқартусыз. Міне, енді мына екеуін қосамын. Осылай. Және мына шегіндегі екеуін қысқартамыз. Міне осындай болды. Енді әрі қарай қатарды аяқтаймыз. Міне мен 8-ші қатардың алдыңғы бөлігіне келдім. Маған осы биіктік жеткілікті болғандықтан мен енді мына екі шетінен қысқартулар қоспай тоқимын. Алдында менде 4 қысқарту және 1 жалғыз столбик бар. Соның екі шетіндегі 2 столбикті қосамыз, біріктіріп. Мына жалғыз тұрған столбиктің өзін қалдырамын. Және мына екеуін қосамын. Міне, бізде осындай болады. Әрі қарай қатарды аяқтаймыз. Міне, 9-ші қатарды алдыңғы бөлігіне келдік. Мынау жаңа біздің қысқартқанымыз. Енді осыны біз қосамыз. Мынау біріншісі. Мынау ортадағы жалғыз столбик, осыны қосамыз. Және мынау екінші тағы қысқартқанымыз, бұны да қосамыз. Сіздерде басқа өлшем болғандықтан басқаша болуы мүмкін. Бірақ ең соңында осындай болуы керек. Өзіңізге керек биіктікке жеткен кезінде осылай қысқартасыздар. Әрі қарай әдеттегідей бір столбиктен қысқартамыз. Және өкше жағынан бір столбиктен қысқартып отыруды ұмытпаңыздар. Міне біздің жаңағы соңғы тоқыған қысқартуымыз үшеуін біріктірген. Одан кейін мен тағы да 4 қатар. Ешқандай өзгертусіз тоқыдым. Маған осы биіктік жеткілікті болғандықтан осы жерден тоқуды аяқтадым. Және әсемдік ретінде осындай ремень тоқыдым. 3 накетті столбиктен. Сіздерде өз қалауларыңыз бойынша әсемдесеңіздер болады. Бізде осындай үйге арналған етік пайда болды. Табаным неке. Видео ұнаса, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Және де подписация кнопкасын басып қойыңыздар. Келесі мастер-класта кездескенше сау болыңыздар.